саламатсыздар ма? Сіздердің алдарыңызда лекция «Еңбек ресурстары» тақырыбында. Лекция сұрақтары. Кәсіпорын кадрлары және олардың құрамы мен құрылымы. Кәсіпорын кадрлары қозғалысы және оның көрсеткіштері. Үшінші сұрақ. Кәсіпорын еңбек ресурстарына қажеттілігін анықтау. Төртінші. Еңбекті нормалау және еңбек өнімділігі. Яғни соңғы бесінші сұрақ еңбек ресурстарын басқару. Әрине бәрімізге еңбек ресурстары кім екен, не екен қарастырып өтейік. Еңбек ресурстары дегеніміз материалдық игіліктерді өндіре алатын немесе қызмет көрсете білетін дене және ақыл ой қабілеттіліктеріне ие халықтың еңбекке қабілетті бөлігі. Яғни еңбек ресурстары өзіне бір жағынан экономикадан нақты айналысатын, екінші жағынан тікелей айналыспайтын, бірақ еңбекке қабілетті адамдарды біріктіреді. Келесі, кәсіпорын қызметкерлері тізімінде, сол кезеңде жұмыс жасаушыларда, сондай-ақ белгілі бір себептерге байланысты жұмыста болмағандарды жатады. Кейбірлерін қарастырып өтейік, яғни жұмысқа келген нақты қызметкерлер, әрине олар жұмыс күшіне жатады. Одан кейін қызметтік іссапарға жүрген қызметкерлер, кезекті демалыста жүрген қызметкерлер, жүктілікпен босануға байланысты демалыстағы әйелдер, сонымен сондай қызметкерлер, олар да жұмыс күшіне кіреді. Арғарай, енді біз кадрларды қабылдау, кадрларды қабылдау коэффициенті келесі формуламен есептеледі. Яғни кадрларды қабылдау коэффициенті белгілі бір уақыт бірлігінде кәсіпорынға қабылданған жұмыскерлер санын сол кезеңдегі персоналдың орташа тізімі санына бөлу арқылы табылады. Яғни бұл жерде міне Пқ дегеніміз бұл кадрлар қабылдау коэффициенті. Жұмысқа қабылданған жұмыскерлер санын персоналдың орташа тізім санына бөлеміз. Келесі жұмысқа шыққан кадрлар, яғни бұл жерде барлық себептер бойынша жұмыстан шығарылған жұмыскерлердің барлық санын сол кезеңдегі орташа тізім санына бөлеміз. Келесі, бұл жерде кадрлық тұрақтылық коэффициентін де есептеуге болады екен, яғни жеке бөлім шелеріндегі өндірісті басқаруды ұйымдастыру деңгейін анықтағанда қолданылады. Кадрлар дайындалым коэффициенті, яғни бос жұмысшылар, содан кейін қабылданған жұмысшыларды айтамыз. Тұрақсыздық коэффициентінің де формуласы бұл жерде қарастырылған. Енді адам факторының кәсіпорын жұмысының тиімділігін жоғарылатуға әсер ететін негізгі жақтары. Яғни кәсіпорынның жұмысын жоғарылату, тиімді өзгерту үшін не жасау керек? Кадрларды таңдау және олардың қозғалысын қарастыру керек екен. Кадрларды дайындау және оларды үздіксіз оқуы, жұмыскерлер құрамының тұрақтылығы және икемділігі, жұмыскерлердің еңбегінің материалдық және моральдық бағалаудың жетілдіру. Сонымен қатар, адам санын дәл жоспарлау үшін есептеуді кесімді еңбек ақы алатын, мерзімді еңбек ақы алатын жұмысшылар, маман қызметкерлер, қызмет көрсету персонал бойынша саны есептеледі. Арғарай, өндірістік бағдарламаның жоспарлы еңбек сыйымдылығы өнім бірлігіне еңбек шығының жоспарлы нормативін жоспарланған өнімге көбейту арқылы табылады. Мына жерде формуласы қарастырылған. Яғни бұл жерде
кесімді еңбекақы алатын негізгі жұмысшылардың саны, жоспарлы технологиялық еңбек сыйымдылығы, бір жұмысшының жұмыс уақытының балансы және жұмысшының өнімділігінің нормасының жоспарланған орындалу пайызы қарсылып өтеді екен. Жұмысшылардың саны қызмет көрсету нормасы жұмыс саны бойынша анықтау. Көңіл бөлсеңіздер, бұл жерде құрмет көрсету нормасы бойынша жұмысшылардың саны мына формула бойынша есептеледі. Енді еңбек өнімділігі дегеніміз не? Еңбек өнімділігі өндіріс процесінде еңбектің тиімділігі, өнімнің бір мөлшерін өндіруге жұмсалған уақыт мөлшері мен немесе уақыттың бір өлшемінде өндірілген өнім көлемінен өлшенеді. Әрине, бұл негізгі көрсеткіштердің бірі. Енді еңбекті нормалау берілген өндіріс жағдайында нақты жұмыс немесе операцияны орындау үшін максималды мүмкіндік болатын уақыт санын анықтау. Кәсіпорында еңбекті нормалау дұрыс субъекте және жалақы ұйымдастырудың негізгі ол прогрессивті техникалық негізделген нормаларды енгізу негізінде құрылуы тиіс. Яғни әрине, біз еңбекті нормалауымыз қажет. Яғни қанша уақыт кетеді, қанша уақытта, қаншалықты жұмыс атқарылады, сол үшін еңбекті нормалау өте қажет. Еңбек өнімділігін артырудың резервтеріне мыналар жатады. Қазір біз қарастырып өтейік. Біріншіден, өндірістік техникалық деңгейін жоғарылату. Яғни соның ішінде қарайтын болсақ, өндірісті механикаландыру және автоматтандыру. Қазіргі цифрлық экономикаға байланысты, әрине біз жаңа техниканы, жаңа технологияларды пайдалануымыз қажет. Құрал жабдықтардың жаңа түрін қолдану, жаңа технологиялық процестерді қолдану, өнімнің конструкциялық қасиеттерін жақсарту, шикізаттың және жаңа конструкциялық материалдарды сапасын артыру қажет. Әрине, енді өндіріс пен еңбекті ұйымдастырудың жақсарту дегеніміз қызмет ету көлемін және жұмыс нормаларын ұлғайту, нормаларды орындамайтын жұмысшылар санын азайту. Яғни, мысалы, егер бізге алдымызға жоспар қоятын болса, ал ол адам ол жоспарды орындамайтын болса, ай сайын бір немесе күнделікті бір нормаға келмейтін болса, онда ол жұмыстардың санын азайту, яғни жұмыстан шығару керек, немесе басқа да іс-шаралар қолдану қажет. Есеп және есептеу жұмыстарын толық механикаландыру, өндірісті мамандырудың деңгейін арттыру, яғни өз мамандығымен, өз біліктілігімен жұмыс жасау қажет, басқару құрылымын жақсарту. Ары қарай өндірісті құрылымдық өзгешіліктер, бұл жерде өнімнің жеке түрлерін көлемін деңгейін өзгерту, өндірістік бағдарламаның еңбек сыйымдылығын өзгерту, жартылай дайын өнімдер мен қосалқы бөлшектерді көлемін өзгерту. Резервтер, әрине еңбек ресурстарында резервтер болу керек. Өндірістік ішкі резервтеріне техника мен жұмыс үшін аса тиімді қолдану және дамыту, жұмыс уақытын азайту, шикізат пен материалдарды үнемдеу, құрал жабдықтарды дұрыс қолдану жатады. Енді әрине, бізде 5-ші сұрақта еңбек ресурстарын басқару дегеніміз не екен? Жұмысшылардың еңбек функцияларын атқарған кезде өздерінің барлық мүмкіншіліктерін барынша жоғары сатыда қолдануға әсер ететін принциптер мен әдістердің жиынтығы. Яғни кәсіпорын үлкен жетістерге жету үшін, үлкен деңгейге жету үшін еңбек ресурстарын басқаруға жет, және оларға өздерінің ережелеріне сәйкес басқару қажет болады.
Еңбек ресурстарын басқару мынадай бағыттардан тұрады екен, қарастырып өтейік. Еңбек ресурстарын жоспарлау қажет. Яғни кәсіпорынға қанша еңбек ресурстары қажет, қаншалықты, қай бөлімге қанша, соны біз жоспарлауымыз қажет. Өндіріске қажетті еңбек ресурстарын анықтап, оған кететін шығындарды жұмысқа қабылдау қажет. Еңбек ресурстарын жұмысқа қабылдау, жұмыс орындарында кандидаттар дайындау, конкурс ұйымдастыру арқылы жұмыскерді таңдау алу. Яғни конкурс ұйымдастырып, кімнің стажы, кімнің қандай бір біліктілігі жоғары болса, сол конкурс арқылы жасалуы керек. Жұмыскердің еңбек ақысын анықтау. Жұмысқа алынған адамдарды кәсіпорынмен, ұйыммен, одан да басқа бөлімшелермен таныстыру қажет. Берілген жұмыстар неғұрлым тиімді орындау үшін еңбек ресурстарын оқыту және оқыту бағдарламасын жасау керек. Жұмыскердің еңбек әрекетін бағалау және бағалау әдістерін жасап, онымен жұмыскерді таныстыру. Мысалы, біз кей кезде сыйақы алынады, тағы да мүмкін қосымша жұмыс жасаған үшін ынталандыру үшін оларға, мысалы, әртүрлі бағалау әдістері қолданылады. Еңбек етушінің жұмысын өсіру, төмендету, жұмысын шығару, бір қызметтен басқа қызметке ауыстыру бойынша қарастыру керекпіз. Еңбек қарым-қатынастарын жақсарту, халықтың жұмыспен қамтамасыз ету, әрине бұл ең негізгі бағыттар болып табылады. Кәсіпорындағы еңбек ресурстарын басқару әдістері әрине үш топтан тұрады. Бұлар әкімшілік бағытта, экономикалық және әлеуметтік, психологиялық. Назарларыңызға рахмет.